Ассаламу алейкум, қадірменді ағайын, эфирде болмыс хабары. Ковид, коронавирус, карантин. Осы сөздерден бәрімізде әбден зәрезап болдық, әбден қажыдық десе де, бұны әлі талай жиі айтуымыз керек. Өйткені, қазір елімізде тәулігіне 100-ден аса адамнан инфекция анықталып жатыр. Ал әлемдегі жағдай тіпті алаңдатарлық. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Еуропа мен Солтүстік Америкада жағдай тіпті күрделі деп жариялады. Ал қысқа қарай бұл тіпті ушығып кетуі әбден мүмкін екен. Алдымен осыған қатысты шағын сюжет көрелік. Алдағы қыста жағдай бұдан да күрделенуі мүмкін. Аптада дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының төрағасы Тедрос Гебрейсус әлемдегі эпидемиологиялық ахуалға қатысты осындай болжам жасады. Ол індеттің қазіргі қарқыны алаңдатып отырғанын айтты. Дерегінше өткен үш аптада COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны көктемдегіден 3 есе көп тіркелген. Басым бөлігі Еуропа мен Солтүстік Америкада. Жалпы әлем бойынша коронавирус жұқтырғандар саны 41 миллионнан асты. Алғашқы ондықта АҚШ, Үндістан, Бразилия, Ресей, Аргентина, Испания, Колумбия, Франция, Перу және Мексика тұр. Өкінішке қарай тәжвирусы 1 миллион 120 мыңнан аса адамның өмірін қиды. Осы аптада солтүстіктегі көршімізде қайғылы жағдайлар жиілеп кетті. Өткен тәулікте Ресейде 317 адам коронавирустан көз жұмды. Елде эпидемия басталғалы осыншалықты көп өлім жағдайы алғаш рет тіркеліп отыр. Ал инфекция жұқтырғандар саны күннен күнге артып келеді. 24 сағаттың ішінде 15700 жаңа жағдай анықталған. Ең көп дерек Санкт-Петербург пен Мәскеу облысында. Міне, құрметті көрермен, әлемдегі жағдай біз қаласақ та, қаламасақ та дәл қазір осындай болып тұр. Енді алдымен Мәскеуден хабарласайын деп тұрған әріптесіміз бар, Индира Бегайдар деген. Экранға назар аударыңыздар. Индира, саламатсыз ба? Қайырлы күн, әріптестер. Қалыңыз қалай? Мынау енді біз шынымен де дәл қазір енді анау бұқаралық ақпарат беттерінен оқып жатырмыз, біліп жатырмыз ғой, бірақ дегенмен де дәл сол мемлекеттің ішінде жүрген өзіңізден біліп алсақ деп едік. Дәл қазір осы ковидке байланысты Ресейде эпидахуал қалай болып жатыр? Мынандай локдаун, тағы да басқа да бір ережелер күшейтілді ме? Негізі Ресейде қазір жағдай мәз емес, өйткені екінші толқынның келетін барлығы білген, болжаған мамандар бұл жердегі. Дегенмен алғашқы толқын кезінде де Ресейде карантин енгізілген жоқ. Тек қана карантиндік шаралар енгізілді. Ал қазір екіншісінде карантин толық енгізілмейді деп ел билігі мәлімдеді. Жалпы вирус жұқтырған адам саны 1 миллион 400 мыңнан асты. Бір күнде 13, 14, 15 мыңның аралығында адамдар инфекция жұқтырып жатыр. Оның әрине көшбасында Мәскеу, себебі бұл жерде халық көп шоғырланған, білесіздер. Қазір мысалға 65-тен асқандарға үйден шығуға тыйым салынды. Мектеп оқушылары ұзақ каникулға жіберілді. Қашықтан оқуға жіберілді. Әзірге қашықтан оқу бастаған жоқ. Ал жалпы қоғамдық орындарда, метрода, басқа жерлерде маска, қолғап тақпасаңыз айыппұл төлейсіз. Ковидпен күресудің өзге де бір қатаң әдіс тәсілдер қолданылып жатыр ма? Енді өздеріңіз білесіздер, бұқаралық ақпарат құралдарынан естіген шығарсыздар. Ресейде қазіргі таңда коронавирусқа қарсы екі вакцина шығарылды. Оның біреуі сынағы аяқталып қалды, екіншісінің сынағы жүргізіліп жатыр. Жалпы мамандардың үміті сол вакцинада. Өйткені вакцина болмай, ауру саны күшейе беретіні түсінікті. Ресей тек қана бірнеше елмен ғана шекарасын ашқан. Егерде ауру күшейе берсе, бұл шекараны қайтадан жабу мәселесі де көтерілуі мүмкін деп мәлімдеді парламент депутаттары. Рахмет, Индира. Аман болыңыз, ауырмаңыз. Құралғы ақпарат беттерінде жарияланып жатқан мәліметтерде ешқандай да жалған емес екен. Мінекей, оның үстіне біз көршілес мына Қытаймен шекараласпыз. Екі елдің арасында отырып, біз не істемекпіз? Жалпы алғанда қазір әлгі екінші толқын деп жатыр ғой. Бізде жаңағы келетін азаматтар бар, шетелде жүрген біздің азаматтар бар. Солардың бәріне шартты түрде тесттен өту керек, шартты түрде жаңа гигиеналық санитарлық нормаларды сақтау керек.
соның бәрін жасау үшін жұмыстар жүргізіп жатыр. Шекаралас болғаннан кейін бізде әрине біз жаңағы Қырғызстан мемлекетімен шекараласпыз. Қазақстан біз жан-жағымыздың бәрі шекара ғой. Алматы облысын алатын болса, Қырғызстанмен жаңағы Қытай Халық Республикасымен шекараласпыз. Бұл жердегі жағдайлардың бәріне түгел толықтай жаңағы тексеру жағдайлары орнатылған. Ол жағынан қорықпауымыз керек. Бірақ адамдар түсіну керек бүгінгі күні. Әрбір адамның өзінің ауырмауы өзіне байланысты екен. Біз соны адамның сана сезіміне жеткізуіміз керек. Көршіміздегі болып жатқан жағдайларды көріп отырып, оның алдын ала сақтандыру шараларын ойламасақ, ол дұрыс болмайды. Бұл біз бар болғаны жаңа 19 миллион халықпыз ғой. Бір енді қарап отырсақ, қазір әлемде жаңағы 1 миллион халық қайтыс болып кеткен. А біз ол тез таралып кетеді бізде. Дұрыс, әлем демекші, біз енді тағы да Еуропадағы бір азаматымыздан сол жақтағы жағдай туралы бір ақпарат алып алсақ. Қайырлы кеш, қайырлы күн. Саламатсыз ба, Нұрсұлу? Хал жағдайыңыз қалай? Біздің білуімізше, сіз қазір Люксембургтен хабарласып тұрсыз, солай ма? Я негізімен біз Брюссельде тұрамыз, Бельгияда, бірақ қазір сапармен Люксембургта жүрміз. Біз енді мына жақта отырып, сол батыстағы хал жағдай қалай болып жатыр? Ел бұл мәселеге қалай қарап жатыр? Екінші толқыны келеді деп айтыр, бәріміз дегбірсіздене бастадық қой. Еуропалың халқы бұған қалай қарап жатыр? Соған тоқталып кетсеңіз. Енді қарт құрлықта екінші толқын қарқын алды, басталды. Індет күннен күнге өршіп барады. Сондықтан қазір барлық Еуропа елдері сақтық шараларын күшейтті. Енді күнделікті қарап отырсаңыз, статистика бойынша Францияда бір күнде 20 мыңнан астам адам жұқтырып жатыр. Сондықтан өткен аптада ел президенті коменданттық сағат жариялаған болатын, яғни кешкі сағат 9-дан таңғы 6-ға дейін тұрғындарға көшеге шығуға болмайды. Сол тәртіпке бағынбағандар 135 евро мен 1500 евро аралығында айыппұл төлейді. Чехияда да өзі 10 миллион халқы бар Чехияда осы вирус жұқтырушылардың саны 20 есеге өскен. Сондықтан өткен аптада мектептер жабылды, студенттік жатақханалар жабылған болатын. Енді осы аптадан бастап ол жақта да коменданттық сағат енгізілмек. Бірінші толқында Италия мен Испания өздеріңіз білесіздер қатты зардап шекті. Сондықтан осы жолы екінші толқынға да олар қатты дайындалып, қазір оларда да басталды сақтық шаралары. Жаңағыдай қоғамдық тамақтан орындар жабылды, сосын коменданттық сағат енгізіліп жатыр. Біз тұратын, өзіміз тұратын Брюссельде де енді қазір алғашқы орынға шыққан Бельгия осы вирустың таралу деңгейі бойынша. Сондықтан бұл жақта да коменданттық сағат кешкісі түнгі сағат 12-ден таңғы 5-ке дейін. Ал енді сіз Брюссельден қазір іссапармен Люксембургке келдім деп отырсыз ғой. Жол жүру мәселесіне қатысты шектеулер қойылған жоқ па? Жоқ, ішкі еуропалық Шенген аймағында шектеулер әзірге жоқ. Тек қана Венгрия үкіметі шекарасын жапқан, ал басқа елдер әзірге ашық. Жүре береміз. Егер 48 сағат сіз сыртта болсаңыз, егер ол қызыл аймақ болатын болса, індет өршіп тұрған аймақтан келетін болсаңыз, сіз 7 күн карантинде болуыңыз керек және тест тапсыруыңыз керек. Сондай ғана шектеу. Брюссельде біздің отандастарымыз көп пе? Жалпы олар не деп жатыр осыған байланысты? Өршіп бара жатса, елге қайту мәселесін қарастырып жатқан жоқ па? Бізде енді Бельгияда қазақстандықтар өте көп емес. Бір 40 шақты қазақстандық студенттер бар оқып жатқан. Олар енді сол өршіген тұста мамыр айында елге қайтқан болатын. Әзір олар орала қойған жоқ Бельгияға, өйткені университеттердің барлығы қазір қайтадан қашықтан оқуға көшіп жатыр. Сондықтан олар елде. Онан бөлек енді бельгиялық азаматтар, тұрмысқа шыққан қазақ қыздары, қазақстандықтар бар. Енді олар қазір Бельгияның азаматтары, сондықтан оларға қатысты енді тек қана осында өздері үкіметтің айтқан сақтық шараларын сақтап, бағынып тәртіпке солай отыр. Ал енді Нұрсұлу, осы індетке қатысты шаралардың ішіндегі мынау дәрмек мәселесі, бетперде деген сияқты енді бізде алғашқы кезде үлкен проблема болды ғой. Еуропада ол жағы мәселесі қалай? Мемлекет қарастырып жатыр ма? Дәл қазір әсіресе мына тест тапсыру жағдайына келген кезде
тұрғындарға сол жағынан жеңілдіктер жасалған ба? Иә, енді алғашқы толқын кезінде Еуропа өздеріңіз білесіздер қатты қиналған болатын, осыған байланысты бетперде, медициналық бетперде, қорғаныш құралдары жетіспей, өйткені Еуропа елдері өздерінде шығармайтын, оны тек Қытай, Африка, жаңағыдай Азия елдерінен алып отырғаннан кейін олар дер кезінде жеткізілмеді. Енді қазір осы жаз айында олар екінші толқынға дайындықты бастап, қазір жеткілікті деңгейде сатып алдық деп жатыр. Ешқандай да дәріханаларда да ондай маска тапшылығы деген жоқ. Барлығы жеткілікті сатып аламыз. Тұрғындарға үкімет тарапынан тегін таратылған кездері де болды. Дегенмен тестке қатысты Бельгияда барлығын халық өз қалтасынан төлейді. Тесттің құны 25 евродан басталады. Ол 48 сағаттың ішінде дайын болады. Ал басқа елдер бар, енді мысалы қазіргі Люксембургта ол тегін тапсырылады. Ұлыбританияда халық тегін тапсыралады тестті. Әзірге бізде Бельгияда ондай жеңілдіктер жоқ. Күні не дегенмен қазір Брюссельде Бельгияда 60 мыңнан астам тест тапсырылып жатыр. Сондықтан да дәрігерлердің айтуы бойынша осы кезде неге ауру жұқтырушылардың саны көбейді деп дабыл қағамыз, өйткені тесттің саны көбейді жасалатын көктемге қарағанда. Бұл да бір себебі. Нұрсұлу, көп рахмет сізге. Өзіңіз де, өзіңіз жүрген елдің тұрғындарда ауырмасын сәттілік тілейміз. Рахмет, сау болыңыз. Көп рахмет, сіздер де аман болыңыздар. Осы әлгінден бері айтып жатырмыз. Мынау қазір жағдай бізде алаңда тұратындай жағдай. Өзге жаңағы шетелді басқасын айтпай қойық. Алдымен біз өзіміздің облыстың тұрғындарын осы мәселеге қатысты нақты бір ақпаратпен қанықтырып алсақ, сосын барып сол жағдайға байланысты қандай амал әрекет жасауымызды осы жерде барлығымыз отырып түсіндірсек. Алдымен өзіңіз бастаңыз, облыстағы эпидахуалға қатысты мәлімет бере кетсеңіз. Мына әлемде бүгінгі күні 41 миллионнан жұқтырған адам асты. Біздің облыста 5057 адам тіркеліп отыр бүгінгі күні. Енді көктемнен бастап есептейді. Иә, басынан бастап. Көрсеткіш қой. Енді өткен тәулікті айтып отсақ, бізде 11 адам тіркелді. Демек, барлық жерлерде жоғарылау көрсетіп отыр. Сондықтан өздеріңіз білесіздер, қаулы шыққан номері 29-19 осы қазанда облыстық бас санитарлық дәрігерінің. Ол жерде карантиндік шаралардың күшейту көрсетілген. Күшейту дегеніміз енді ол жерде біріншіден қоғамдық тамақтану жерлері 22-ке дейін шектелген. Сағат 22-ке дейін. Алдында 23-ке дейін болатын. Қоғамдық көліктердің жүрген уақыттары қысқарды кешкі сағат 20-ға дейін. Бірақ олардың рейс аралықтары 5 минутқа азайтылған. Демек ол мына көліктің санын көбейту мақсатында және көліктің ішіндегі адамның санын азайту мақсатында. Және мына оқу орындарында 15 баладан көп емес кезекші топтар құру және ол балабақшаларда тура солай. Енді ол жерде мына денемен дене шынықтырумен айналысатын адамдарға тек қана мына индивидуалды тренировка дейміз, жаттықтыру 5 адамнан көп болмау керек. Енді жалпы осындай күшейту, карантинін күшейту мәселелері барлық облыстарда да шығарып жатыр қаулылар. Бұл енді жалпы әлемде, жалпы біздің елдегі ахуалдың күрделеніп жатқанына байланысты. Әмбе біздің көршілес елдерде, өздеріңіз білесіздер, Ресей Федерациясында көптеп тіркеліп жатыр. Сондықтан бізде мына көршілес облыстарда солтүстік Қостанай, мына шекарада, ол жерлерде де сырқаттанушылық өсіп жатыр. Қатынас жиі болады ғой. Өздеріңіз білесіздер, мына министрліктер және үкімет қазір шетелге баратын әуе қатынасты қысқартайын деп жатыр. Сондықтан енді оның бәрі қазір ел кішкене босансып қалды ғой. Сентябр, августте, тамыз айларында азайғанымен бізде бірақ енді үзілген жоқ
тіркеу күнне біреуден екеуден тіркеліп отырды. Сондықтан енді біз енді барлығына айтатындай ол енді жаттанды қорғану шаралары ол енді мына арақашықтықты сақтау ең біріншіден бетпердені қолдану оны 1,5-2 сағат сайын ауыстырып тұру керек және санитарлық дезинфекциялық шаралар ол санитайзерлар орнатылу керек объектілерде өзімізбен бірге біз жиі-жиі қолымызды жуу керек енді қолмен амандаспай сондай ережелер енді ол жалпы мына гигиеналық жағын болсын өзге де ұсақ ережелер ғой біздің сұрап отырғанымыз қазір мынау бірінші толқыннан кейін біраз осы жаздан кейін босаңсыды иә мына санитарлық талаптар босаңсыды содан кейін бір жағынан қарасақ қазір елдің еті үйреніп кеткен сияқты білмегенде аса мән беріп жатқан жоқ ешкім қазір шынымен де осындай қаулы шықты облысымызда мынадай талаптарды сақтаңыздар деген мәселені көп жұртшылық біле бермейді оны қайдан табады жаңа қаулының жоқ ол қаулы күшіне 19-нан енді жоқ, бірақ оны жұма күні жарияладық енді ел жұрт білу керек қой ол жерде мен не қандай талаптарды сақтауым керек деген мәселені ол қайдан ашып табады ол білу керек қой ертең білместікпен барып ол заң бұзатын болса сіздер ол адамдарды мысалға жазаға тартасыздар иә болмаса айыппұл саласыздар деген сияқты ол білмей қалуы мүмкін иә біз бақ өкілдері білеміз сіздермен араласып тұрамыз қолдарыңыздан алдық ол қаулыны танысып шықтық ал қарапайым тұрғындар оны қайдан оқу керек дұрыс айтасыз ол желіде бар интернетте ол бар және біз оны жұма күні дайындап екі күн бұрын шығардық күшіне енгенге дейін біз бүгінгі күні инфографикаларды салып жатырмыз интернет ресурстарына әрбір адам көрсін оқысын әуелі мына бетпердені қалай тағу керек дегенге дейін бізге сол жаңағы ережелерін беріп жатырмыз қазір қандай сақтық шаралары қолданған деп шынын айтқан кезде егер жаңағы азамат өзі күнделікті гигиенасын сақтайтын болса ол да бір шара болып есептеледі дұрыс айтасыз бірақ енді біз осы жақын күндері ғана бір мынандай елдің алақайлап жүргенін естіп қалдық ойбай кинотеатрлар ашылады екен театрлар ашылады екен сол жерге кәдімгідей бос уақытында барып қыдырып қайтуға болады екен деп ел тымағын аспанға атып жүр енді мынандай нәрсе қайшылық болып тұр да сіздер қаулы шығарып жатырсыздар қатаңдату керек деп бірақ бір жағынан мынандай нәрселер де шығып жатыр оны қалай түсінеміз кәсіпкерлердің сұранысы болғаннан кейін сондай шешім шығарылған бірақ оның бәрі эпидемиологиялық ахуалға байланысты әр аумақтың әр аймақтың әр облыстың эпидемиологиялық ахуалды көреді сонда ғана шешім қабылданады ол бірден бәр жерде енгізіледі деген сөз жоқ мына қазір естіп отырсыздар ғой барлық аймақтар жасыл қызыл және сары зонаға бөлінеді сол кезде ол ана R показатель дейді сол бірден аспаса ғана сол кезде ғана ол солар енгізіледі босаңсыту режимдері қазір біз бірден асып отырмыз бірде екі болып тұр бізде сондықтан енді әзірше ондай босаңсыту шаралары бізге келмейді ал енді біз жиі айтамыз әлі де айтамыз өйткені біз халықты үнемі ескертіп отыруымыз керек дайындық мәселесі қалай болып жатыр барлық жерде үлкен сараптама комиссиялары жүріп жатыр ол біріншіден мына біздің емдеу мекемелерінің дайындығын тексеру емдеу мекемелерінде мына қосымша құрал жабдықтар алынып жатыр қосымша кислородтық құрылғылар құрылып жатыр барлық жерлерде енді оның бәрі мына дәрі дәрмектің қоры бар бізде салынған инфекциялық ауруханадан бастап барлық деңгейдегі ауыл аудан деңгейіндегі ауруханалар дайындалып жатыр соған қоса мына инфекциялық және провизорлық төсектің саны көбейтіліп жатыр көктем жазғы мезгілге қарағанда және барлық медициналық қызметкерлер неден өткізіп жатыр семинарлардан және жаттықтырудан енді соған қосқанда бізде алғашында бір зертхана ғана жұмыс жасаса сол ПЦР әдісімен жұмыс жасайтын қазіргі таңда бізде 8 зертхана дайын тәулігіне
4,5 мың ПЦР әдісін өткізуге. Сондай дайындықтар облыс бойынша жүріп жатыр. Бізді алаңдататын жарайды, облыс орталығы, ірі қалалар ондай мүмкіндіктері бар ғой. Енді Шалғай ауылдағылардың жағдайы нешік қазір? Яна мен айтқанмын, ол жерде аудан орталық ауруханасынан бастап, ауылдағы ауылдық аурухана, кішкентай медициналық пункттеріндегі дайындықта соның бәрі тексеріліп, дайындау жалғасады. Демек, біз енді әрине үнемі бет ары болсын деп сөйлейміз. Агар да жаңағындай жағдай болып жатқан болса, онда әйтеуір алдыңғы толқындағыдай сасқалақтап, жаңағы не істерімізді де білмей абдырап қалмаймыз ғой. Дұрыс айтасыз. Сонымен қатар медициналық қызметкерлерде де, барлығымызда да, мына әкімшілікте де өткен тәжірибе бар. Басқа шет елден келген кеңесшілердің де көмегі көп тиді. Және мына бүкіл әлемдік тәжірибеде күнделікті сонымен алмасып отырмыз. Жалпы мына әлемдік тәжірибе қанша, мысалға былтырғы 90 айынан басталып жатыр ғой бұл пандемиямыз мәселен, е? Содан бері ең жаңағы нәтижелі белгілі бір нәтижеге қол жеткен тәсілдерін сіздер былай тәжірибе алмасу арқылы өздеріңіздің жүйелеріңізге енгіздіңіздер ме? Күнделікті тәулік бойы түндемей күндемей шетелдері бар Skype интернет арқылы күнделікті семинарлар өтіп атады. Неше түрлі тақырып бойынша. Ол жерде ПЦР әдісі де бар, емдеу әдісі де бар, қалай ошақта жұмыс жасау керек екен, мына эпидемиологиялық растау мәселесінде барлығы күнделікті өтіп атыр. Ол мына тамыз айынан басынан басталған күнделікті өтіп атыр сондай тәжірибелік алмасу семинарлар. Жақсы, рахмет Асеке. Қазір Асекен сұранып отыр. Тығыз шаруам бар еді, мен осы хабардан жібере берсеңіз деп. Сондықтан сізге рұқсат. Біз енді ары қарай әңгімемізді жалғастырайық. Тұрғындарға біз ең бастысы нені жеткізуіміз керек, нені ескертуіміз керек. Әсіресе жаңа Асхат мырза айтып кеткендей, бізде қазір ата-аналар қатты алаңдаулы. 2-90-да жағдай қалай болмақ? Сіздер осы жаңағы Асекең сияқты басқармадағылар мен денсаулық сақтау басқармасымен байланысып белгілі бір жүйені енгіздіңіздер ме? Ең басты мәселе бұл біздің оқушылар және педагогтардың денсаулығы. Сондықтан осы оқу жылының басынан сәйкесінше бұйрықтар шығарылған. Бізде өз облыста 760 мектеп бар, соның 564-ті қашықтан оқытып жатыр. Ал енді Шалғайдағы елді мекендерде орналасқан, бала саны аз, бізде шағын жинақталған мектептер бар, бала саны 5-ден 180-ге дейін. Сондай 196 мектеп, ол жерде 16 мыңнан астам бала кәдімгі штаттық режимде оқытылып жатыр. Әрине ол штаттық режимде оқытылғанда барлық санитарлық талаптар сақталынып, әрбір мектеп қажетті құрал жабдықтармен жабдықталып, яғни ол дезинфекциялық тоннель, кремшелер, санитайзерлер, әрбір сыныпта бактерицидтік лампа, мектепке кірген кезде міндетті түрде термометрия жүргізіледі, яғни сондай талаптарды сақтап, енді мектеп шағын жинақты болғаннан кейін әрине ол жерде сыныптағы бала саны аз. Кейбір жағдайда 15-ке де жетпейді. Сондықтан осы облысымыздағы, тағы да қайталап айтайын, Шалғай елді мекендердегі 196 мектеп штаттық режимде кәдімгідей бұрынғыдай сабақ білім алуда. Сонымен қатар бізде кезекші сынып деген ұғым бар биылдан бастап. Ол кезекші сыныпқа бастауыш сынып оқушылары 1-4 сынып аралығындағы, яғни ата-ананың өтінішімен. Егер ата-ана өзі шешім қабылдап, баламды кезекші сыныпта оқытам десе, яғни 5000-нан астам қазір бізде кезекші сыныптар жұмыс істеуде. Яғни ол кезекші сыныптар ұйымдастырылған мектептерде де барлық қажетті санитарлық жағдайлар бізде қалыптастырылған, барлық құралдармен қамтамасыз етілген, термометрия жүргізіледі. Балаларда ол жерде кезекші сыныптың өзінде де сабақ кестесі солай құрылады. Әрбір сыныпта өзінің жеке жаңағы үзіліс
кестесі жеке. Балалар шоғырланбау үшін. Бұлай ау дейме, бізде мысалға әр өңірде осы білім жүйесінде жергілікті білім басқармасының жаңағы ережесіне сай оқиды дейм. Бір жерлерде мысалға бірінші сынып бірден жаңағы онлайнға өтіп үйден оқып жатыр. Бізде мен мысалға өзімде балам бар, биыл бірінші сыныпқа барды, ол кәдімгі мектепке барып оқып жүр. Бұл жерде ең басты талап, негізі енді біз унитарлық мемлекет, біз ғой, білім және ғылым министрлігінің бұйрығы бәрімізге бірдей, бірақ қана шарт бар кезекші сыныпта, бұл жерде ата-ананың өтініші. Бізде ата-ананың өтініші, көптеген өз еркі, мектепке барып оқытса да, немесе қашықтықтан оқытады. Ал енді біздің міндетіміз, осы білім саласының міндеті, ол қандай форматты таңдаса да оқушы сол форматпен білім беру. Жаңа Мәскеуден хабарласқан әріптесіміз айтып жатыр, Ресей оқушыларды ұзақ мерзімді каникулға жіберіп тастады дейді. Біз қазір балаларды мектепке жіберу арқылы бір белгілі тәуекелге барып отырған жоқпыз ба? Ешқандай да қауіп-қатер жоқ па жақта? Иә, енді бұл сұрағыңызға жауап беру үшін жаңа ойымды аяқтағым келіп отыр. Сіз бірінші сұрақты айтқансыз. Бұл жерде қандай форматта оқытуды білім басқармасы негізі шешім қабылдамайды. Біз жаңағы мемлекеттің бас санитарлық дәрігері және өзіміздің облыстың бас санитарлық дәрігерінің шешіміне қараймыз. Егер біздің облыста санитарлық жағдай қалыпты болса, именно қазіргі кезінде өзінде жаңағы 196 мектеп оқып атыр дедік қой. Ол жерде әрбір ауданның санитарлық, егер дәрігері рұқсат берсе, ауданның эпидемиологиялық жағдайына байланысты солай ғана. Яғни бұл жерде білім саласы дайын қай форматта оқытса да, бірақ та осы санитарлық жағдайға байланысты. Ол біріншіден. Сіздер енді сол басқа да бір қаулы шығып жатса, онда 290-да өзгерістер енгізулеріңіз әбден мүмкін. Жаңағы Ресей енді алдын ала демалысқа жіберді, күзгі демалысқа, өткені жаңағы жаңа оқу жылын олар бәрі кәдімгі штаттық режимге бастаған. Ал енді жағдай өзгеруіне байланысты вынуждена дейді ғой, енді сондай қадамға барып отыр Ресейде. Ал бізде жаңағы қашықтықтан, енді 760 мектептің 564-ті дедім, қашықтықтан көбісі оқып жатыр, қалғандар енді ата-аналардың құзырында болып отыр ғой. Сондықтан егер де жағдай өзгеріп жатса, әрине бәрін қашықтықтан ауыстырамыз. Рахмет. Жалпы балалардың осы індетпен ауруы қанша жаңағы пайызға барды? Кезекші сыныптарда оқитын балалар арасында 105 жағдай тіркелді. Оның ішінде облыс бойынша ма? Жоқ, Қазақстан бойынша. Қазақстан бойынша. Оның ішінде 19 жағдай анықталды. Қашықтықтан оқып жатқан балалардың, білім алып жатқан балалардан 145 жағдай анықталды. Оның 348 адам байланыста болған. Соның 22-сі жағдайы анықталды. Бұл балалар ішіндегі, жаңа оқушылар ішіндегі. Бұл басқа облыстарда, ол жаңа Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай облыстарында болып жатқан жағдай. Біздің Алматы облысында бұндай жағдайлар жоқ. Сол себептен, яғни балалар да ауырады деген әңгіме бар. Сол себептен сақтық шараларын қолдануымыз керек. Қазір бір жеріміз жаңа жөтеліп қалсақ, бір жеріміз ауыра қалса, я болмаса ыстығымыз көтеріле қалса, кейбір жұрт ауруханаға барудан қорқақтық болды. Мен ыстығым көтеріліп бара қалсам, мүмкін ковид деп жатқызып тұстауы әбден мүмкін деп қорқақтайды. Осыған келген кезде, бірінші, дәрігер инфекционист ретінде сіз өзіңіздің кеңесіңізді айтыңызшы. Өйткені шын мәнінде мынандай да ел арасында әңгіме болды. Ойбай, жазда жаңағы мына жарық дүниемен қош айтысып кеткен адамдардың көпшілігі ауруханада жатып кетті. Үйде отырып емделгендердің ішінен шыққандай көз жұмғандар болмады деген әңгіме шықты. Осы қаншалықты шындыққа жанасады? Ол ыстығы көтерілсе, жөтелсе, әртүрлі сол ковидтің бір нелері бар жаңағы, белгілері бар жағдайды байқаса, ол ауруханаға бірден барған абзал ма? Енді былай жалпы айтатын болсақ, жалпы жыл сайын күз қыс мезгілінде жалпы жоғарғы тыныс жолдарының инфекциялық ауруларын күшейетін кезең, ауа райының өзгеруіне байланысты, суық ауа райының өзгеруіне байланысты күз қыс мезгілінде осы аурулар жалпы көбейеді. Сол сияқты осы жылда ерекшелігі жоқ. Сондықтан ауырған адам енді
әркім индивидуально әрекет жасайды. Кейбіреулер, мысалы, жедел жәрдем көмегіне жүгінеді. Кейбіреулер шамасы болса, арнайы емханаға, өзінің бекітілген емханасына, ауруханаға барып, уақытылы қаралған дұрыс. Өйткені жаңағы ауырған адамның бәрі коронавирус бола бермейді, ол үшін арнайы тест тапсырылады, жаңағы өзінің критерийлері бар, кімнен алу керек, кімнен алмау керек. Аурудың, көп аурудың клиникалық белгілері бірдей болып келеді, бірақ жекелеп арнайы зерттеу әдістерінің арқасында оларды ажырата жатамыз. Сондықтан ондай қорқыныш болмау керек, ондай қате пікір болмау керек, адамдарда уақытылы жаңағы дәрігерлерге жүгіну керек. Ал енді бізде өткен хабарымызда да осы дәріханалардың жалпы фармацевтиканың өкілі келіп, бізде ұмытпалсам 40-қа жуық дәрінің тізімі жасалып деді, иә? Осы неге байланысты облысымызда таратылады, оның барлығы дәріханаларда болады. Енді алдыңғы лектегідей дәрінің дефициті деген болмайды деп отыр, иә, Далида? Қазіргі жағдай қалай? Одан кейін сіздер жалпы мониторинг жүргізесіздер ме? Мысалға дәріханалардан келіп алып жатқан қай дәріні көбірек алып жатыр жұрт? Одан кейін мына бетперде, антисептик деген мәселеге келген кезде қазір қиындық бар ма, жоқ па? Қазіргі таңда енді ондай қиындықтар жоқ. Жергілікті қаражат есебінен қазір екінші толқынға байланысты 500 миллион ақша бөлінді. Оның 164 миллионына дәрілік заттар алынды. Олар қай жерде тұр? Олар жаңағы Талдықорған қаласында, ол жаңағы орталық пен солтүстік бөлігін қамтамасыз ету үшін, Еңбекші Қазақ ауданында, ол шығыс бөлігін қамтамасыз ету үшін, және де Қарасай ауданында, оңтүстік батыс аудандарын бөлігін қамтамасыз ету үшін жаңағы Іңкәр жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қоймаларында тұр. Енді мынадай мәселе ғой. Дәрі жақсы бар дейлі, қамтып қойдыңыздар. Бірақ жаңағындай ойбай толқын келе қалды, тағы да аурулардың саны көбейіп жатыр деген кезде бірден бағасын көтеріп жібермей ме алдыңғы кездегідей? Жоқ, оған байланысты бізде. Оны кім бақылайды енді, кім қадағалайды? Оған байланысты бізде күнделікті мониторинг жүргізілуде. Әр аптекаларды, дәріханаларды қарастырамыз. Және де егер де осылай дәрілердің бағасының асу фактілері болған жағдайда, онда жаңағы әкімшілік құқық бұзушылықтың 426 бабына сәйкес айыппұл салынып, және ол біздің өзіміздің департаменттің жеке қадағалауында болады. Мысалға қарапайым тұтынушы дейміз бе енді дәріханаға барған адамды, сол барып мысалға сондай да бір заң бұзушылық, кемшілік көріп жатса, кімге хабарласып, кімге айтады осы мәселені? Дәри.кз бағдарламасы бар. Бағаның жоғарылағанын көрген жағдайда сол жерде шағымдана алады. Енді адам мысалға мен індет жұқтырдым ба, жұқтырмадым ба деген мәселеге келген кезде ол тест тапсыру керек, солай ғой? Ол жағы қалай болды? Жаңа Люксембургтегі қарындасымыз айтады, бізде алғашында қиын болды. Енді қазір мемлекет қарастырып жатыр, әр адамға тегін ол сараптау мәселесі деп отыр. Бізде қалай болып жатыр жағдай? Біздің Талдықорған обаға қарсы күрес станциясының зертханасы ақысыз ПЦР тестілеуді жасап жатыр қазір деңгейде. Бірақ белгілі бір контингент. Ол контингенті осы біздің облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен областной сестің департаменті анықтайды. Мен түсінгенім, сонда жаңағы осы індетпен күреске тікелей қатысы бар ұйымдардың қызметкерлері, одан кейін ауруханаға жатар алдындағы науқас тегін ала алады. Сонда өзге мысалға өзінде бір ауру бар жоғын білгісі келген адам барып тегін тексеріле ала ма, жоқ па? Тексеріле алады. Онда лаборатория бар қалада, Олимп. Біз халыққа нақты ашығын айтып берейік. Өйткені ертең мысалға сіздер айтасыздар, ана орталықта, мына орталықта ПЦР тесті тегін тапсыруға болады дейсіздер. Мына жерде одан кейін ертең даудамай шығуы мүмкін. Сөйтіп айтып едіңіздер ғой, мен қазір келсем мені тегін қабылдамай жатыр деуі мүмкін. Сондықтан ара жігін ажыратып берейік деп отырмын. Алматы облысында 8 лаборатория бар. Иә, жаңа Асекең айтып кетті. 8 лаборатория бар, соның ішінде жекеменшік лабораториялар бар, соның кейін мемлекеттік лабораториялар бар. Егер кез келген адам ауырса, ол өзі жаңағы жедел жәрдемді шақырады ғой, не болмаса жаңағы біздің медициналық мекемелерге барады.
сол кезде олардың бәрі тегін болады. Сонымен қатар, егер жаңағы бұрыннан ауру жүрген адамдар болса, сол тізімде тіркеуде тұрған адамдар болса, олар жаңағы тегін. Ал кез келген адам өзімді жаңағы қаратам десе, ол барып жаңағы ақылы түрде жаңағы ақшасын қарай алады. Енді жекеменшік болғаннан кейін олардың ана ақшалары әртүрлі болып тұр. Соған байланысты мен ойлаймын, енді ол 9000 мен 10000 арасында болады шығар. Жақсы, енді жаңа Далидадан сұрадық қой, жалпы 30 дәрінің 30 түрі мен қамтылып отыр. Осы енді 30 түр дегенде дәл осы ковидке қатысын айтып отырмыз, солай ғой. Ал енді тегін дәрі-дәрмекке қамту мәселесіне келген кезде қазір қалай болып жатыр? Мысалға, мен жарай жұмыс істеймін, жаңағы медициналық сақтандыруға ай сайын белгілі бір жарнамды алдырып отырамын ғой. Ал енді мысалға, ондай жұмыс істемейтін, білмеймін, сақтандыруға аударып жатыр ма, жоқ па, мысалға аудармайтын адам дейді, ол жаңағы дәріханаға келді, сіздер айтып отырған тегін тізімді көрді дағы, маған мына дәріні бер деп дәріханадан тегін дәрі ала ма? Бұл жерде бағанағы тегін медициналық көмек дегеніміз, бұлар мәртебесі сақтандырылған болса да, сақтандырылмаған болса да, бүкіл Қазақстан азаматтарына мына коронавирус инфекциясы аясында барлық қызметтер тегін көрсетіледі. Әрине, пациент бірден дәріханаға барып, маған осындай дәрі керек деп алмайды. Оны бірінші бағанағы емханасына барып, емханаға барып, сол жердегі бағанағы дәрігер жолдама рецепт беріледі. Сол рецепттің аясында дәріханадан тегін бағанағы қызуды түсіретін дәрілер, антибиотиктер, сонымен бағанағы противовирусный, соны тегін алады. Қандай да бір аурудың белгілері болса, сіз өз-өзіңізді, жағдайыңызды жаман сезінсеңіз, алдымен дәрігерге барасыз, содан кейін барып дәрігер мынадай дәрі керек, сіз соны барып алыңыз деген кезде, сіз дәріханаға келесіз, дәрігердің жаңағы нұсқауын көрсетесіз, міне, маған осындай дәрілерді берді. Осы бойынша маған мына дәрілер тегін берілу керек деп алады. Солай ғой? Иә, солай. Жаңағы ПЦР тестіңізде тура солай болып тұр, менің түсінуімше. Иә, солай. Ол көшеден кіріп мен тексеріле сайын демейді, міндетті түрде дәрігерге қаралып, бағанағы айтып кеткен, бұл жерде бағанағы денсаулық сақтау министрлігінің бекітілген, бағана көрсетілім бар азаматтар тізімі бекітілген. Бұл жерде бағанағы алғашқы жоғарғы тыныс жолдарының инфекциясының симптомдары байқалған кезде емхана арқылы, сонымен бағана жоспарлы емдеуге баратын кезде, сонан кейін бағанағы шұғыл түрде егер басқа аурулар мен клиникаға түсіп жататын болса, сол жерде барлық ПТР тестісі тегін көрсетіледі. Бір сұраған кезімізде облыста жағдайымыз жақсы, барлық ауруханаларымыз, дәріханаларымыз, мамандарымыз, бүкіл құрал жабдықтарымыз дайын деді. Енді мына денсаулық сақтау басқармасынан тіпті қауырт жұмыс болып шақырып еді, келе алмады біраз. Дегенмен де осында біздің мына көпсалалы клиниканың ауруханасының директорының орынбасары Майра Серікқызы келіп отыр. Сіз енді бір ғана бір аурухананың жағдайына тоқтала кетсеңіз, біздің білуімізше сіздер алдыңғы толқында кәдімгідей бір нәтижелі жұмыс істеп, біраз науқастарды емдеп шығарыпсыздар. Қазір біраз енді тәжірибе жинаған шығарсыздар содан кейін. Мына Алматы көпсалалы клиникалық ауруханасы осы Алматы облысының южный аймағы дейміз, оңтүстік аймағындағы орналасқан аудандарға көмек жасаймыз. Осы алғашқы толқын басталған кезде бізде провизорлық стационарға айналдық апрель айынан бастап. Бастапқы кезде түсіп жатқан аурулардың саны 54-тен басталса, май айында 126 болды, июнь айында 159, ал жалғыз шілде айының өзінде біз 671 науқасты емдеп шығарттық. Сентябрь айына дейін біз провизорлық стационар болып жаттық, жалпы саны 1117 науқас шығардық сол кезде. Енді 16 сентябрьден бастап жаңа қаулы бойынша бізде жекеше инфекциялық стационар ашылды. Өзіміздің жанымызда тұрған здание болатын бөлік, өзінің бөлік, өзінің кіретін жаңағы қабылдау бөлімі бар, өзінің аппаратурасы бар. Қазір сол жерде үш біздің дәрігер жұмыс істеп жатыр, үшеуі де мамандандырылған, қазіргі инфекциялық жағынан 4 айлық курстарын бітіріп. Енді мына екінші толқын келетін болса, жаңа өзіңіз айтқандай, бірінші толқын кезінде біз көрдік қой, қанша кеп түсіп жатқанда төсек орны жетіп
жетіспей жатты, ебол аппараттарым жетіспей жатты, дәрі-дәрмектерінде енді қысылдық. Соның бәрін ескере отырып, осы екінші толқынға жақсылап дайындық жүргізіп жатырмыз. Қазіргі таңда егер осындай толқын жүретін болса, төсек орнымызды 290-ға дейін көбейтеміз. Қазіргі таңда 36 өзінің ішінде реанимациясымен. Сондықта және жаңа ИВЛ аппараттар тек жетіспейді дедік бастық кезде. Қазір келіп түсті, басында 8 аппарат бар еді, қазір 15-ке дейін жатты, келесі аптада тағы 7-ке жеткізеді деді. Мынау енді алдыңғы толқын көрсетті ғой, бұнымен жаңа нем құрайды, жаңағы жауапсыз жүру деген болмайтын барлығымызға көрсетті, басымызға тиді ол нәрсе. Қазір енді жаңағы өзіңіз айтып отырғандай бүкіл құрал жабдық мамандардың қатары деген сияқты барлығы жеткілікті ме? Соны жеткізуге енді әрекет жасап жатырмыз. Бізде бүгінгі күні 115 орындық төсек орны дайын тұр. Екінші деңгейдегі бізде 603 орын дайын тұр. Сонымен қатар жаңағы 84 реанимациялық төсек орны дайын тұр. Алматы облысы бойынша. Сонымен қатар бүгінгі күні Алматы облысында 404 жаңағы ИВЛ аппараты бар. Қосымша 100 ИВЛ аппаратын алу үшін ақша бөлінді. Соны күтіп отырмыз, осы жақын арада түседі деп. Сонымен қатар 973 концентраттар, өттегі концентраттарға сатылып алынды. Бүгінгі күні ол бізде тұр. Қосымша жаңағы 100 концентрат алу үшін ақша бөлінген, оны осы жақын арада бюджеттен бөлінді, сол ақшаға тағы да 100 концентрат алынады. Жаңадан өздеріңіз білесіз, жақында ғана ашылған жаңағы модульді жұқпалы ауруларға қарсы больница салынды, 200 орындық. Ол сол осы модульді больница Қазақстандағы ең соңғы үлгімен жабдықталған. Соны біздің тұрғындар жақсы түсіну керек. Ең соңғы жабдықтармен алдын ала жаңағы тексеруден өтуге болады, алдын ала білуге болатын жағдайлармен жасалған. Ол жерде тек қана емделмейді, жаңа қаралуға да болады. Қаралуға да болады, алдын ала кәдімгі соларды бәрін қарауға болады. Зертханасы бар, кәдімгі барлығын сол жерде жасап береді. Ең соңғы үлгідегі жағдайлармен салынған. Сонымен қатар бізде бүгінгі күні Алматы облысында 3455 жаңа медициналық қызметкерлеріміз бар, оның ішінде 851 врач. Жаңағы дәрігерлер, қалғандары орта және медперсоналдар. Солар жұмыс жасып жатыр. Оларға керекті жаңағы киім, кешектер жаңағы ауруды өздеріне жұқтырмау үшін бүгінгі күні бәрі алынған. Бүгінгі күні 2,5 миллион жаңағы 2,1 миллион жаңағы бетперде алынған. Соған байланысты басқа да дәрі-дәрмектер толығымен жаңағы алынып, мына біздің медицина саласында жұмыс жасайтын азаматтарымыздың керекті жабдықтарын бәрін алынды. Бұл жердегі мына адамдардың бәрі жақсы түсіну керек. Әр адам бірінші мына біздің медициналық мекемелерге бару керек. Үйде жаңағы емделем деп көбісі өздерінің жаңағы нелерін өткізіп алды. Асқындырып алды. Себебі бұл жаңағы біздің түсінгеніміз, бұл ауруларда басқа адамның басқа да аурулары болуы мүмкін. Соған мына аурудың өз әртүрлі әсерлері бар. Соған байланысты жаңа өткізіп алады да. Соны осы жерде бір анықтай кетсек, инфекцияңыз дәрігерден я болмаса сізден жалпы қазір бұның симптомы өзгерді ме? Бұрын мысалға тамағың ашса, жөтел қысса, ыстығың көтерілсе, терлесең деген сияқты бір белгілеріне байланысты айтатынбыз. Ондайлар болса тест өткізесіз, содан анықталады деп. Қазір симптомсыз дегенде түрі болды, иә, белгісі жоқ. Қазір өзгерді ме? Бір айтып жатыр ғой, мысалға бұның өзі формасын өзгерте береді екен уақыт өткен сайын деп. Жаңа симптомдар пайда болған жоқ, сол бұрыннан белгілі симптомдар негізінен. Бірақ енді әр адамның иммунитетіне байланысты, әр адамның жаңағы өзінің үлкен адамдарда көбінесе созылмалы аурулар болады. Балаларда ондай созылмалы аурулар көп болмайды. Бес симптомды деп айтатын түрі жаңағы жасырын симптомсыз өтетін түрі көбінесе иммунитеті жақсы адамдарда ол симптомсыз түрде өтеді. Ал егер жаңағы қосымша аурулары болатын болса созылмалы, ондай адамдарда міндетті түрде клиникалық белгілері көрінеді. Клиникалық белгілердің өзгерген белгілері жоқ. Сол жаңағы тықызу көтерілу, тамақ ашу, жөтелу, кейбір адамдарда жаңағы асқазан ішек жолдарынан белгілер байқалуы мүмкін. Іш өту, құсу деген сияқты белгілер. Сол белгілер былай басқа жаңа бір симптом пайда болғаны жоқ ондай.
қанша біз қашқақтасақ та бәрібір бұл жаман айтпай жақсы жоқ дейді қазақта. Біз қашқақтайық, оны айтқымыз келмесін, жаманырымды бастамайық десек те ол бәрібір тәжірибеде болған нәрсе келе жатыр, соған дайын болуымыз керек деп тағы да қайталайын мысалға көрермендер үшін қорытындылайық. Қорытындылағанда бірінші айтатыным, әртүрлі ақпараттар бүгінгі күні интернет желілерінде жарияланып жатыр. Біреуі жаңағы ғылымға сүйенген, біреуі өтірік. Соған байланысты нақты ақпараттарды нақты органдардан алған дұрыс. Соған ғана сену керек. Енді алып қосарларыңыз жоқ болса, онда хабарымызды аяқтайық. Осы бір 45 минуттың ішінде бір шама мағлұмат бердік деген ойдамыз. Ал енді тағы да бір өзгеріс болып жатса, онда Жетісу телеарнасының өзге де бүгін, сегодня деген екі хабары бар. О жерден де біз күнделікті облысымызда болып жатқан осы пандемия кезіндегі жағдайға байланысты барлық мағлұматты беруге тырысамыз. Одан бөлек жаңалықтар күнделікті екі рет шығып отырады. Сол жерлерден бар мағлұматты алып отырсаңыздар болады. Ал енді жаңа мамандарымыз да барлығы дайын деп отыр. Кез келген жағдайға сақадай саймыз дейді. Бірақ сол жерге біз жетпей ақ қояйық. Екінші толқынымыз келмей ақ қол үшін бір ғана нәрсені білуіміз керек. Біз жаңа айтып кеткенімдей өзіңнің де өзгенің де алдында жауапкершілік бар екенін біз түйсінуіміз керек. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермен, алдағы аптада амандықпен жүздескенше.